Ақмола облысы әлі де қауіптің қызыл аймағында. Өңір стационарларында 611 тұрғын ем қабылдауда. 21 науқас ауыр халде. Жалпы 12263 ақмолалық індет жұқтырып, оның 79% аурудан айықты. Өңірдегі инфекциялық ауруханаларда 1000-нан астам орын әзірленген. Пессимистік сценарий үшін қосымша 5000 орындық резерв жасақталған. Індетпен күрес аясында 2 айлық дәрі-дәрмек қоры әзірленіп, кезең-кезеңімен вакцинациялау басталды. Қазіргі таңда Спутник V 690 адамға егілді. За счет резерва. Мемлекет есебінен өкпені жасанды жолмен желдетуге арналған 199 аппарат, 100 оттегі концентраторы, 4 рентген, 8 жылжымалы медициналық кешен, 50-ден астам өзге де медициналық құрылғы сатып алынды. Бұл мақсатқа жалпы көлемі 1,5 миллиард теңге жұмсалды. Ел президентінің тапсырмасы бойынша жедел жәрдем автокөліктері паркін жаңарту қолға алынып, 2,5 миллиард теңгеге 63 көлік алынды. Өңірде медицина нысандарының құрылысы да қарқын алды. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 1,5 миллиард теңгеге 8 медициналық мекеме жөндеуден өтті. Қысқа мерзімде 200 орындық жаңа инфекциялық аурухана салынып, озық технология бойынша жабдықталды. Облыс орталығында жаңа онкологиялық орталық бой көтерді. Биыл облыс тарихындағы ең үлкен медициналық мекеме құрылысы қолға алынбақ. 630 орынға шақталған жаңа көпбейінді ауруханаға Көкшетау қаласында 16 гектар аумақ бөлінген. Өңірде медицина қызметкерлері тапшы. Облыс басшылығы жас маман жағдай жасауға басымдық беріп отыр. Продолжается работа по привлечению молодых специалистов. Медицина мамандарының тапшылығын азайту үшін жастарға қолдау көрсетіледі. Өткен жылы өңірде 91 жас маман қызметке кірісті. Оның 27-сі ауылды аймаққа жіберілді. Облыстық бюджет есебінен ауылдық аймаққа қызмет атқаруға бел байлаған 15 жас дәрігерге 1 миллион теңгеден көмек ақы төленді. Сонымен қатар дипломмен ауылға бағдарламасы аясында 106 жас маманға жалпы көлемі 30 миллион теңге бөлінді. 69 медицина қызметкерін несиелік баспанамен қамту мақсатында 270 миллион теңге бөлінді. Өңірде медицина маманын әзірлеу ісі де оң нәтиже беріп отыр. Облыс бюджетінен 41 миллион теңге бөлініп, 35 түлек отандық жоғарғы оқу орындарында резидентурада тәлім алуда. Соңғы 3 жыл бойы облыс әкімдігі Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің медицина факультетіне 50 грант тағайындап келеді. Әкім грантымен білім алған 150 жас маман болашақта облыстың денсаулық сақтау мекемелерінде еңбек етеді. Ауғанбек Манарбекұлы, Шоқан Таукиев, Көкше ақпарат.